Ақжайықтан шығыс аймақтағы ядролық ошақ тазарту үшін барлығы 17 мың адам аттанса, бүгінде солардың 750-дейінің ғана көзі тірі. Ардагерлердің айтуы бойынша олардың көбінің денсаулықтары өте нашар, яғни ядролық қарудың зардабын тартуда. Ең қиыны жан тәнінің ауруы, сол себепті де біз әлде де бұлар қарастырылып отырған Жаңғала, Ақжайық, Алматы, Астана қалаларына жіберіп отыр, бірақ сонда да әлде де тереңірек осы радиологиялық қаруды құтылу үшін, денсаулығын жақсарту үшін бізде медициналық сапалы медицина керек болды. Сол мәселе, үш мәселе қазіргі таңда көтеріп отырғанбыз. Бүгінде аталмыш тұлғалармен байланыс жасау мүмкін болмай отырған көрінеді. Өйткені олардың дені ауылдық жерлерде тұрады. Бұл күнгі басқосуға да санаулы ардагер қатысты. Олар мемлекет тарапынан өздеріне жасалып жатқан құрметке ризашылықтарын білдірді. Семейде 70-ші жылы, 72-ші жылда Семейде болдым, полигонда болдым. Содан кейін келгеннен кейін 72-ші жылдан бастап, өзінен бастап ішкі істер бөлімінде атқардым, қызмет атқардым. Соны 25 жыл істеп, 95-тен бері қазір зейнеткер болып есептелемін. Зейнеткермін. Семейде осы полигонесінен оларды бізге енді беріп жатқан үлгі мынау пойызға, самолетке 50%. Былай да көмегін беріп жатады. Бәлінеске барасың, немесе диагностикаға нелерге барғанда үлгі береді. Шара соңында ардагерлер марапатқа ие болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жабар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы.